Сайрам аудандық орталық ауруханасының материалдық-техникалық базасы соңғы уақытта толықтай жаңартылған. Бұл жаңадан бой көтерген үш қабатты емханаға карантин уақытында үлкен көмек болып отыр. Ауруханаға қаралатын 134-нан аса тұрғын үшін де қуанышты жағдай. Сайрамдағы орталық аурухана негізінен 434 төсек орынға арналған, онда 326 дәрігер мен 1000-нан аса медбике жұмыс істейді. Олар күндіз-түні емханаға қаралушы азаматтарға медициналық көмек көрсетеді, ал аурухана аудандағы 134 000-нан аса халыққа қызмет жасайды. Оның ішінде ересектердің саны 77845 болса, жасөспірімдер мен балалардың саны 56 000-нан асып жығылады. Қалғандары аудандағы босанатын жастағы әйелдер. Сайрам ауданы екі үлкен аурухана бүкіл халықты қамтиды. Бұл мынау біздегі Сайрам орталық ауруханасы. Бұған 134 мыңдай адам қарайды. Және Қарабұлақ аудандық ауруханасы 90 мыңдай халық қарайды. Жалпы біздің ауданда 11 ауыл округі бар, 42 елді мекен бар. Соған осы 130 мыңдай халқы бар. 230 мыңдай халқы бар. ПМСП дейді, жаңағы первичный медико-санитарный, үш ауылдық ПМСП бар. Дәрігерлік амбулаториялық ФАП-тан 9, медициналық бекеттерден 6 бар. Осы күштермен бізге қаралған 134 мың халық полностью медициналық жаңағы жағдайында бар. Қазіргі таңда инфекциялық госпитальда 3 азамат ем қабылдап жатыр. Олардың біреуі коронавирустық инфекция мен, екеуі пневмониямен түскен. Медицина мамандарының қатаң бақылауында, ал осы уақытқа дейін КВИ-мен тіркеліп емделіп шыққан науқастардың саны 201. Пневмониямен тіркелгендер 46-ны құрайды. Біздің аудандық орталық аурухана бар жаңағы Сардаж деген дезинфекциялық мекемемен келісім шартқа тұрған, сол арқылы ішкі сыртқы дезинфекциялау жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Келген пациенттерге, аурухана емханаға келген пациенттерді сақтандыру мақсатында, оның ішіндегі біздің қызметкерлерді сақтандыру мақсатында залалсыздандыру дәліздері орнатылған. Ауданда Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің нөмірі 43-ші қаулысы бойынша COVID-19-ға ПТР әдісімен зертханалық тексеруге бүгінгі таңға дейін жалпы 9006 сынама алынып тексерілген. Оның ішінде медицина қызметкерлері, полиция бөлімінің мамандары да бар. 10 мыңға жуық бүгінгі таңға біздің аурухананың өзінде 10 мыңға жуық сынама алынды. Оған медицина қызметкерлері, науқастар кірді. Балалар үйі әкімшілік тарапынан, өздеріңіз білесіздер, постблоктар қаралды, ішкі істер басқармасының адамдары. Соның бәрін қосқанда жалпы контактный прокуратура қызметкерлері, соның бәрін қосқанда 10 мыңдай адамнан жалпы сынама алынды. Жалпы медбақылау дейді, бізде жаңа контактный бар, басқа бар, 1680 адам медбақылауда болды. 28 мобильді группа құрылған, 28 мобильді группа. Ауылдың жаңа айтқан 11 округі бойынша, 11 ауылды округ бойынша үлкен жұмыстар атқарды, қазірде атқарып жатыр. Сайрам аудандық орталық ауруханасының стационарлық және амбулаториялық науқастарды қабылдау бөлімдерінің аумағы шартты түрде таза және лас аймақтарға бөлінген. Лас аймақтарда науқастарды қабылдайтын қызметкерлер арнайы қорғаныш киімдерін киіп, жұмыс кестелеріне сай қызмет атқарады. Жедел жәрдем жұмыстары облысқа барлық ауданнан орталықтандырылған. Бірақ оның ішінде 4-ші категориялық жедел жәрдем осы ауданда бізде қалған. Менде соның 6 бригадасы бар. Сол 6 бригаданың күшімен де көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Аудандағы дәрі-дәрмек қорының дезинфекциялық заттардың қоры әзірге 2-2,5 айға дейін жеткілікті. Сондай-ақ COVID-19-ға диагностикалық медициналық құрал-жабдықтар толық жинақталған. Оның ішінде биыл қосымша 7 өкпені жасанды желдету аппараты алынған. Сонымен қатар алғашқы медициналық көмектің сапалы ұйымдастырылуын орындау мақсатында 5 медициналық санитарлық автокөліктер сатып алынып, транспорттық толықтырулар жүргізілді. Орталық аурухана бойынша 30-ға тарта аппараттар бар. Инфекционный госпитальда 4 аппарат тұр. Жаңағы реанимацияда аппаратты бұрын бар, тағы да үстіне қосып қойдық. Оған қосымша, мен жаңағы уақыттың тарлығында айтып кеттім, оған қосымша бізде жаңағы концентратор кислородный деген бар. Соның жаңағы, оның да 30-ы келді. Ол да жаңағы ИВЛ аппараттың кіші формасы, насыщенный кислород береді. Оған қосымша бізде жаңағы жылжымалы ИВЛ аппараттар келді. Портативный дейді ғой, былайша айтқанда. Соның 6-ауы келді.
ол бұдан бөлек мен жа портативный аппараттар олар тол адамдарға тура не жедел жәрдемге келген кезде прям бір чемодан сияқты көтеріп барып на месте көрсететін ол 616 ИВЛ аппарат портативный. Аудандағы орталық аурухананың жайы осы. Коронавирустың екінші толқынына дайындық күшейтілген. Енді мамандар тұрғындардан тек санитарлық талаптарды қатаң сақтауды сұрайды. Жанар Әуез, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.